Қарлыға Алшыреева қала тұрғына бүгінгі шараны ести сала бірден осы жерге келуді құп көрген. Айтуынша, мұндай ұлттық құндылықтарымыз бен салт дәстүрімізді дәріптейтін іс-шаралар көп болуы тиіс. Сонда ғана болашақ ұрпаққа өзіміздің рухани байлығымызды көрсете аламыз дейді. Патияларды қыздар киіп алуға алып атыр, сумкалар, қазақ өрдектерменен. Жақсы, өте жақсы. Мұндай нелер жиі болып тұрса, тіптен жақсы болады. Дәріптеу өте не, киімді, кеше бір группадағылар жіберді да қайда болады білмейді. Сол сұрастырып, өз метрге кіре ма, метрге дегендер сұрастырып, өз зорға деген тауып алды. Осыны болып атқанын жақсылап, неғысы адамдар көп келеді деп ойлаймын мен. Дәріптеуі аз. Телевидениені беруге болады, мысалы үшін. Біздің өзіміздің не осы қалалық телевидение көп қой, солардан берсе болады. Сонда адамдар көп келеді деп ойлаймын мен. Көрмеге дизайнерлердің сан алуан топтамалары мен қазақи нақыштағы ұлттық киімдері қойылды. Бұдан бөлек күміспен көмкерілген моншақтан түзілген әшекей бұйымдар да көпшіліктің назарына ұсынылды. Сондай-ақ қошқар мүйіз оюмен нақышталған көрпе төсек те бар. Қаладағы киім индустриясында жүрген көптеген жас дизайнерлер бар, қолөнер шеберлері бар. Осы кісілердің еңбегін халыққа көрсету, олардың жасап жатқан дүниесін халыққа таныстыру және осы көрмеде осы киімдер тек қана көрмеге қойылып болмайды, ол киімдер сатылады да, қалаған адам сатып алуына да болады. Кез келген затты, жаңағы қол өнер шеберінің заты болсын, тігілген киім болсын, алуына болады. Енді біздің негізгі мақсатымыз өзіміздің ұлттық құндылығымыз, біздің ата-бабамыздан қалған бай құндылықтарымызды жастарымызға көрсету және олардың бойына сіңдіру. Хас шеберлердің қолынан шыққан туындылар үшін барлық қатысушыларға арнайы алғыс хат пен сертификаттар табыс етілді. Мұнан соң шара соңы сахналық қойылымдарға ұласты. Мұнда 3 жастан 80 жасқа дейінгі зейнеткерлер түрлі ұлт өкілдерінің киімдерін киіп дефиле көрсетті. Нұргүл Жолымбетова, Владимир Соколов, Нарньюс.